Қазақстан болашағы қалай болады? Егемендігімізден айырылып қаламыз ба деген ой келгені рас. Көбімізге. Енді біздің халқымыз талай қиындықтарды, қиылы заманды көрген. Қиындықтың бәрін жеңген. Кеше қасіретті оқиға кезінде халқымыз бірлігін көрсетті. Осы құндылықты келешек ұрпаққа аманат етуіміз керек. Қазақстанның болашағы жарқын болатыны сөзсіз. Мен бұған кәміл сенемін. Біздің бір ғана отанымыз бар. Басқасы жоқ қой. Болмайды да. Еліміздің тәуелсіздігі бәрінен қымбат. Бұл аксиома, ақиқат. Оны көздің қарашығындай сақтау ортақ парызымыз. Егемен ел дегеніміз, меніңше, бұл әлемдік үдеріске бейімделген бір тұтас халық. Дербестігін жалаң сөзбен ұранмен емес, нақты іспен дәлелдей білген ел. Демек, егемендікті сақтап қаламыз ба деген күмәнді ой ешкімде болмау керек. Бұл қисынсыз тұжырым, қисынсыз сөз. Керісінше, әрқайсымыз тәуелсіздігімізді қалай бекем ұстап қаламыз деп ойлануға тиіспіз. Тілімізге келсек, оны да сақтап қаламыз. Басқаша болмайды, себебі ең күрделі кезеңдерде тіліміз көзі ашық ағаларымыздың, қарапайым халқымыздың арқасында аман қалды. Дегенмен тіл реформасын жасауымыз керек. Мәселе латын графикасына жедел түрде көшу емес. Бұл мәселеге байыппен қарауымыз керек. Сараптама жасау керек. Асығыстық қисынсыз нәрсе. Әсіресе тілге келгенде. Себебі бұл өте ерекше нәзік дүние деп айтуға болады.